Қырымның қырық батыры мұрын жыраудың нұсқасын жырлап, соңғы 6 батырдың үзіндісі бар. Сол Қырымның қырық батырының мұрын жыраудың нұсқасында соның 6 батырдың үзіндісін жырлайды. Оның ішінде Сұлтан Керім, Манашы, Жаңбыршы, Шынтас және Қарт Қожақ, одан қалды Құлыншақ батырлардың үзінділерін жырлайды. Жалпы Қырымның 40 батырын бастан аяқ жырлап бітіріп жатырмыз. Қырымның 40 батырын 40 бала жырлайды. Бұл Қырымның 40 батырының ішінде біздің жер суаттары, ата-бабаларымыздың жүрген жерлері, қандай болды, қандай ерліктер жасады, жауы, жоңғар, қалмақ, одан қалды ындыс пен қызылбас болса, соларды жеңген ерліктері жайлы жазылады. Жалпы бұл Қырымның 40 батыры әр қазақтың баласына тыңдалу керек, жырлану керек, соны тыңдайтын орта керек. Сондықтан да біз қолымыздан келгенше мына Ередегі жыр мектебінің жасап жатқан жұмыстарына тыңдап, YouTube каналдан соларға қолдау көрсетіп отырыңыздар. Мен Мұрат Аға Шамарысұлы. Қазіргі орындайтын шығармам Сұлтан Керім дастанынан үзіндісі. Бір өзі атқа мінді кетейін деп, алмаққа жалғыз өзі шенейін деп, аттанды жалғыз өзі бұлықтара. Бұлар деп бір өзіме, ей Алла бана аттанды, арасы 10 күндік жол еді. 35 күн болғанда, 35 күн болғанда, көрді сонда қарасын. Күнге шығып алған соң, кісі қалмақ жүрегін, қарауыл шығып далаға, келтірмеңдер жан қалаға. Қалмақты ханым Мұратта шығады екен қарауға, қанша марен қыратқа, 10 кісі әскерлі батырға. 10 кісінің ішінде Мұраттың жалғыз баласы, Ерғали сонда сөйледі, жолдасын жоқ тарасын, жап-жас қана баласы, қалақ қылыш асынып, жарқыным қайда барасың, аты жөніңді сен айтшы, қайдан шықтың, сен деді, Енді сұлтан сөйледі, енді сұрайсың, мекенімді сұрасаң, қыз деген жер еді, мекенін оның сұрасаң, Қарадың деген жер еді. Руымды сұрасаң, Ноғай деген ел еді, іздегенін сұрасаң, Қалмақ деген ел еді, сонда Ерғали сөйледі. Атан Сұлтан хан еді, туған артық жан еді, арға атамды өлтірген Ноғайлы деген ел еді. Атам менің айтушы, кетті келім деп еді, сол үшін сені өлтірсем. Арманым жоқ деп еді, сонда екеуі үстінен жағаласты, салысты, алысып бір қалысты. 2 күнде жағаласып, ат үстінде тоғысты, түсіріп аттан қалмақты, сонда Ноғай алады. Түсіріп аттан алған соң, қояндай бүгірді, ол қалмақты шалады, оны өлтіріп шалған соң. Артындағыларына жапырып айғай салады, келе соғыс салады. Қалмақтың өлді 9-ы, біреуін кейін қайтарды, еліне таман жетеді, ол еліне келеді. Әлқиса, сөйтіп Сұлтан Керім қалмақтың 10 батырының 9-ын өлтіріп, біреуін кейін қайтарды. Ханына келіп сөйледі, Ноғайдың көрдік баласын, көрдік оның шамасын. Ноғайлы деген зор екен, мықты халық сол екен. 9-ымызды өлтіріп, жалғызын келіп өлтірмей, елге хабар берді. Әскер жиып қапталды, ата юға қозғалды, балам өлді дегенде ханым сонда тоқталды. Елге хабар
хабар ол салды. 2 сағат бойында 200 кісі қамалды. Қалмақтың көрді қарасын, көмекең көрді шамасын. Сонда ноғай торықпай, көкке болса барады. Жалғыз өзі қорықпай, көптігіне сенеді. Қоршап қалмақ келеді. Үстіне жеген белдемше, ақсүйген қолға алып, қозғалып батыр қолданып, неше күндей соғысты. Қалмақтың алды қаласының, қалмақтың көріп шамасы. Әлқиса, сөйтіп Сұлтан Керім жауға тайсалмай шабуыл жасап, қалмақтың қаһарлы қолын үйретіп, елінің айбарын асырады. Мен Нұрымбет Шарапат, Манашы батыр дастанынан үзінді. 10 сан ноғай болған жер, Орманбет бидің өлген жер, күйкен сырты Манашы. 11 би қалмаққа Манашыны және оның шешесін алып барады. Қалмақ Манашыны сатып алың деді. 11 би 3 күннен қалдырмай ақшасын тауып алып келеміз деп Манашыны тастап кетеді. Манашының 3 жасар қызы бар еді, қапталынан жүгірді. Әкесін сұрайын деп еді, билер қарамай кетеді. Сонда Ақмоншақ сөйледі. Ай 11 би, көкем қайда Манашы, қасында қайда апасы, қарамайсың біздерге, жүгіріп едім сіздерге, құрғыр әкең келеді, деп өтіп кете береді. Әкем менің өлгенді шешем көргенді, сосын келмей қалғанды, ноғайлы босып көшер деп, ноғайлы салдау көзіңді, төбеге шықшы өзіңде, бұда бір күннен соң көшеді. 3 күнге толған сон, келетін уақыт болған сон, қалмақтар қарап тұрады, ақшаңды бер деп сұрады. Келмеді ноғай саған деп, берді қорлық маған деп, Манашы артық ереді. Орманбеттің Ақсұрат мінейін десе бермеді, өлерін нағыз білген сон, қыдырайын мен деді. Ақсұратқа мінген сон, атқа қамшы басады, сол уақытта болғанда алмасты суырып алады. Қиғаштап соғыс салады, қалмақтар қашты жағалап, сай-саланы паналап, Манашы талайын өлтірді. Манашының соғысып, қалмақты қашырған жер осы. Манашы жалғыз өзі 3 күн соғысады. 3 күнге толғанда, кешке таман болғанда, күннің көзі батарда, қалмақтар сасады және қашады. Мен Жақсығалиев Ерасыл, жаңбышы үзіндісін тартып беремін. Құба таудың басында қалмақ аттанады. Қастuri 200 кісі ертіп, тауда қарауыл қарап жүреді. Жаңбыршы батыр келер деп күтіп жүреді. Қастuri мен жаңбыршы кездеседі. Қасыре қалмақ сөйледі, өзің қайда барасың? Мен қалмақтың келерім, 200 кісі қолмар, шапаны жалғыз бір өзің. Айтшы маған жөніңді, не қылайын ойың бар, білдірші маған жөніңді. Жаңбыршы сонда сөйледі, сөйлегені биледі. Мекенімді сұрасың, өзен судың бойына, төбесі шоқты қалмақты, ялуа бар ойымдай. Қасыре қалмасын бедің, іздеген жоғын сен бедің. Мен ноғайлы елдеді, елдің кері еді бой. Құба талын ел көрсен, шабармын еді деп едім. Өзім атым шаңшы, егер қалмақ кездесе, шекеге жалғыз барамын. Жапына жалғыз дарамын, мен азымде тұралым. Қалаға ойын салырмын, Қасыридей бастыдың, басым кесіп алармын. Құбаға білік салармын, шулы суға ұндарамын. Құмарым босай келеді, ұры суға жаңшы. Қалмаға атты жөндері, бере керек келеді. Қасыре қалмақ сол кезде маған кезек бердің. Сол уақытта болғандай жаңбыршыны сөйледі, сөйлегені береді. Бірін қалмай келеді, кезек тесіп тұрмалық, бір соғысы салалық. Шелдігім олай соғысын, елге хабар барады, елге хабар барады. Қасыре қалмады, жаңбыршы батыр қалмақтың, үстіндігі самалай, шедігіндей соғысын, қалысын алды қалмақтың, Қастуридей қалмақтың, алма салы байлады, қайра қолын байлады.
жаңбыршы батыр шығып, ең әуелі жау алған жері осы екен. Мен Бек Инабат Жұмабекқызы. Айтатын жырым Шынтас батырдан үзінді. Әлқисса. Осы кезде Шынтас барлық ноғайларды жинап қалмаққа аттанайын деп кеңес құрады. Шынтас сонда сөйлейді. Темір деген жерге аттанамыз, 100 кісінің бастығы Шынтас. Қалмақтың Берік Сұлтан деген ханы бар еді. Неше жерден ұрсып жеңісе алмай жүреді. Міне енді екі қол қарсы келді. Қалмақтан шот бойында қалмақтан бұларға қарсы төре келеді. Сол келіп сөйлейді. Қалмақ сонда сөйлейді. Базардың құлысын, кімсін атын айт деді, айтшы маған жөніңді, түсімді шекемді, Шынтас сонда сөйлейді. Іздегенім сұрасан, темір деген жер еді, қалмақ деген ел еді, мен ноғайлы дегендер. Қалмақ сонда сөйледі, барсам қайда сен деді, іздеген жауың не деді, іздедім қалмақ сен деді, ұрсан десең кетеді, қорықпасан сен деді. Сонда қалмақ шабысты, қарсыласын қарасан, Шынтас елмен алысты, 3 дүркін қалмақ оғатты. 3 оқ бірдей босатты, киімінен өтсе де, кетіне оның жетпеді, Шынтасқа кезек алады. Орам саққа қол салды, талайынан оғалды, атқан оғы өтеді, ар жағында бір тауға кідірмей оғы жетеді. Мен Жеңіс Әкімжан, орындайтын шығармам Қартқожақтан үзінді. Аққұмның кейді жағасы, Аққұмның кейді жағасы, Құба таудың сағасы, тұңғиық терең су бар, жағалай қаққан у бар, қалмақ деген ел еді, Меңді сұлтаны хан еді, Меңді сонда сөйлейді, мен қалмақтың ері деп. Арғы атам ер дейді, менің атам Мен Сұлтан, сенен емес кем деді, Қартқожақ сонда сөйледі, ноғай деген ел деді, бөлініп шыққан ер деді, іздегенім сұрасам, қалмақ деген ел деді, теңбедім қалмақ сен деді, бердім кезек мен деді, ата бер қалмақ сен деді. Қартқожақ сонда қарады, қалмаққа қарсы тұрады, бір атқанда көк аспан шөге жата қалады, 3-ші рет атқанда бұлтарып атын қалады, Қартқожақ кезек алады, толайына қол салып, есепсіз қолды мол салып, ой қалмағым, тістелмесін бармағың, өлмеймін деп ойлама, менен ойнама, жет атамнан кегім бар, егескен жауды алуға, айдап жолға салуға. Екі бірдей арыстан-ау жағаласты, салады Мен Әбдіқамил Шолпан Асхатқызы. Орындайтын шығармам Құлыншақ батырынан үзінді. Айыдан бөлініп, жалғыз аттанып жүреді, астан киіп жүреді, артық туған ноғайдан ода бөлек береді. Бір жыланып жүрген соң, дәуескенен көреді, барды жетіп қалаға, екі қолдан өте алмайды, жол жарым қалады. Әлқисса, Дәуескеннің ханы соғысуға кетіп қалады. Оның елі Құлыншақты білмейді. Құлыншақ елін көріп жүреді. Дәуескеннің ханы соғыстан келген соң елі жоқ. Еліне хабар жібереді. Барса елі жоқ. Көрді сонда ханыңыз, әдіра қалған қаласын, көрмеді сонда ханыңыз, үркіп шығағылақ деген, көрмеді ханның баласын, әскерлерге барды да, барып сөйлей береді, кетіп қайта хабарға, кім алған
жағалы құрады